Ертең Астанада Сирия келіссөздерінің үшінші кезеңі басталады. Ұстанымдары қарама-қайшы тараптардың кезекті кездесуін халықаралық ұйымдарда үлкен үмітпен күтіп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы дүниежүзілік қауымдастықтар федерациясы да бейбіт процесті бақыламақ. Қаңтар мен ақпан айларында елордада өткен Сирия мәселесін реттеу келіссөздері таяу шығыста соғыстың аяқталады деген үмітті оятты. Бейбітшілік процесіне алғашқы қадам жасалды да. Астанада өткен соңғы отырыстың қорытындысы бойынша Иран, Ресей және Түркия елдерінің қатысуымен Сириядағы бітімгерлік бойынша мониторингтік топ құру туралы шешім қабылданды. Біріккен ұлттар ұйымы қауымдастықтар федерациясы келіссөздер барысына баса мән беріп, Астананы Сирия дағдарысын шешу үшін таптырмас алаң деп санайды. Жалпы Қазақстанның әлемдік қауымдастықта ойы болар орны бөлек. Өйткені ғаламдық саясаттағы маңызды ойыншылармен достық қарым-қатынасын нығайтып келеді. Мәселен, Ресей, АҚШ, Иран және Сирия елдерімен ара-қатынасы жақсы. Бұл қазақ елі үшін бітімгер болуға зор мүмкіндік. Осылайша елеулі ықпал қалыптасып, Сириядағы алғашқы оң өзгерістерді байқап отырмыз. Кезінде қауіпсіздік кеңесінің аталған мәселе бойынша шарасыздық танытқанына федерацияның көңілі толмады. Бірақ бүгінде Қазақстанның және қауіпсіздік кеңесінің кейбір мүшелері арқасында Сирия дағдарысын шешу бағытында игі қадамдар жасалып жатыр. Бұл тиімді құбылыс.